Шымкент цирк аңдарсыз жаңа бағдарламалар. Осы тақырыпта ақпаратты коммуникациялық орталығында брифинг өтті. Баспасөз мәжілісінде Шымкент цирк мекемесі директорының міндетін атқарушы Нұрлан Әділханов республикалық тәжірибе алмасу жұмыстарымен аңсыз цирк бірге эксперименталдық жобасының 3-ші мегаполисте басталған туралы баяндады. Шымкент қаласының циркі биыл өзінің 10 жылдығын атап өтеді. Әлемдегі ең жас цирк ұйымы болғанына қарамастан, әртістер халықаралық байқаулар мен фестивальдерден жүлделі орындардан көрініп келеді. Бүгінде цирк жағдайын жақсарту аталған экспериментті тәжірибе жүзінде қолдану мақсатында республикалық көлемдегі эксперт мамандарды арнайы шақыртып, тәжірибе алмасу жұмыстары жүргізілуде. Алдағы Наурыз мерекесіне орай цирк майталмандары мен канадалық Дюсселей циркінің үздік әдістемелерін пайдаланып, ұлттық колоритті сақтап, жаңа қойылым дайындап, мерекелік іс-шарасын өткізбек ниетте екендігін де мекеме басшысы айтып өтті. Бүкіл Еуропада істеліп жатқан цирк дүниесін осы бізде біздің де жаңа әртістеріміздің қолынан сол келеді ғой деп біз қазір мына наурызға сондай үлкен бағдарлама дайындық деп жатырмыз. Енді пандемия дейді, ашыла ма, ол ашылмай ма, бірақ біз жұмыс жасауымыз керек, біз сол арқарды дамытуымыз керек. Сондықтан да біздің ойымыз қазір сол бағдарламаны біз наурыз думан деп жаңа аңдарсыз сіз айтып отырмыз эффекті жаңа сондай бір үлкен шара жасағалы жатырмыз.